Армысыздар, қадырменді көрермендер, құрметті студия қонақтары. ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде жастар интерактивті ток-шоу «Біз болмасақ, кім болмақ» және оның жүргізушісі мен Ершат Жаскелеңұлы. Қадырменді ағайын, бүгін 7 мамыр, яғни отан қорғаушылар күні. Сондықтан да еліміздің барша ер азаматтарын бүгінгі төл мерекелеріңізмен шын жүректен құттықтаймыз. Олай болса, бүгінгі біздің ток-шоуымыз да осынау мерейтойға, мереке күніне орайластырылып отыр. Сондықтан да қадірменді көрермендер, бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы «Отан қорғау, жерге тиген үлес болмақшы». Олай болса, тақырыбымыз бойынша қояр сұрақтарыңыз немесе бөлісетін пікірлеріңіз болса, көгілдір экранда көрсетілген нөмірге хабарласуларыңызға болады. Біз сіздерді тағатсыздана күтетін боламыз. Олай болса, бәрекелді. Рахмет, қадірменді көрермендер, құрметті студия қонақтары. Алтын уақыттарыңызды бөліп келіп жатқандарыңызға алғысымызды білдіреміз. Жалпы енді баршаңызды да сіздерде шын жүректен бүгінгі 7 мамыр отан қорғаушылар күнімен құттықтаймын. Әсіресе мінекей бүгін бізде шаһарымыздағы 55-те 17 әскери бөлімінің сарбаздары арнайы келіп қатысуда. Олай болса, енді ең алғашқы сұрақ өздеріңізге қоймақшы. Жалпы қазіргі таңда әскери өмірді, отанды қорғау деген ұғымды тереңінен өз бойларыңызға сіңіріп жатқан жайларыңыз бар. Жаңағыдай әскери өмірде жүрсіздер, жалпы осы төңірек бұрынғы жас бала мен қазіргі сарбаздың өмірінің айырмашылығы мен ұқсастығын айта кетсеңіздер. Енді бұрынғы жас бала мен сарбаздың дейді. Сарбаз енді әскерге келгеннен кейін адам дағыланады да, тәрбиеге жаңағы кішкене сана сезімі де өседі. Біз келдік, қазір өзімізді байқап отырмыз. Ротада 91 сарбаз бармыз. Қазір мен бұрынғы кезімен қазіргі, бір жыл бұрынғы кезімен қазіргі кезді салыстырмаймыз да. Есейген бәрі. Жалпы енді өзің осы әскери өмірге барғаныңа өкінбейсің бе? Жалпы бұл қадамды өзің ба бастаған, әлде үйдегі ата-аналарың, бәлкім достарың ұсынды ма жалпы әскери өмірге бару? Жоқ, әрине әр қазақ баласы болған, әр азаматтың отан алдындағы қызметін атқару деген борышы. Борышы болғаннан кейін, иә, өзім ойландым, көрдім. Ауылда өстік қой. Ауылда енді кішкене білесіздер, түсініктер бар. Әскерге бару керек деген сияқты ағаларымыз барып келді. Соларды көрдік, қызықтық. Жалпы енді өкінбейсің бе мысалы қазір әскерге барғанда? Әлде бір өкініш кездері бар ма? Жоқ, ондай жоқ. Өкініш. Мысалы аз қалдым қайтуыма. Наурыз келгеніме қуанамын. Иә, келгеніме қуанамын. Бәрекелді. Рахмет, қадірменді көрермендер. Мінекей осындай жерін қорғауға бар мен нарын салып әскери өмірді жүрген сарбаздарымыз көп болсын деген шын жүректен ниетімізді білдіреміз. Олай болса, енді Әділхан, сенің ойың жалпы, сен бұл өмірге қадамды өзің бастың ба? Мен әрине әскери борыш деген ол отан алдында қызмет, жауапты іс. Әкешімізден, ағаларымыздан сұрап, біліп, бұл нәрсені алдын ала дайындалып дегендей. Дайындалып келдік әскерге. Келдік, біраз нәрсені көрдік, енді 11 ай болды, 11 айдан бері қаншама оқиғалар өтті басынан. Ол қиыншылықтар да бар, оңай жерлер де бар. Қиыншылықтарына төзіп, оңай жерлеріне күліп ойнап жүріп, өтіп жатыр күндеріміз. Жалпы енді сіз үшін 7 мамыр күні қалай сезіледі? Ерекше болар бәлкім енді. Жалпы қазір сіздерде 55-те 17 әскери бөлімінде шаралар өте ме жалпы? Бұл күнді қалай тойлайсыздар? Кеше ғана мысалы біздің әскери бөлімде концерт ұйымдастырылды. 7 мамыр отан қорғаушылар күніне. Сол ардагерлер келді, осы қонақтар келді, ән айтып біраз. Облыс әкімі? Облыс әкімі келіп құттықтап кетті. Өзіміздің командующий, Ақтанов Қайрат Михайлович өзі келіп құттықтап кетті. Қандай әсер алдыңыздар жалпы енді? Енді әсер жақсы ғой. Жаңа әскеп адамдардың бәрі назары бізде. Біздің не болғаның? Мейрам болғаның, елдің бәрі назары бізде. Көріп, қызық, кішкентай балалар келіп. Жаңа спецстрастық киеміз ғой біз. Киеміз оларға қызық. Да, жақсы өтті. Мысалы біздің командир полкай
сарбаздар жана биздин мейрам болгондан кийин колунан келгенче бизге кызыгыраак кылып өткөзүүгө тырышып жатыр. Дегенмен де азыр бизди балким сиздердин ата-аналарыңыз да, тума туустарыңыз да көрүп аткан болор балким. Сондуктан да өздериңиз тууган жерлериңиз тууралуу айтып кетсеңиздер, кай мекенден келдиңиздер, кай элден келдиңиздер? Мен Оңтүстүк Казакстан облусунан Отурар ауданы Шәуілдір ауылы. Сол жердин тумасымын. Сол жерде өстүк, мектеп бүтүрдүк. Мектеп бүтүрө сап келдик энди ошо жерге. Әскерге. Бәрекелде, Елдос. Мен өзүм тууган жерим айтатын болсам, энди көп. Кыскача нуска айтайын. Мен өзүм Алматы облусу Аксуу ауданы, Аксуу аулу. Билет чарсыздар, Ильяш Асыгуровтун тууган жер. Сол жерден болом. Бәрекелде. Я, сол жерде. Жалпы энди сәлем демекчи үйлөрүңүзгө болот, жалпы ата-аналарыңыз көрүп отса, энди биздин хабарламабыз бүкүл республика боюнча таралууда. Айтарларыңыз барбы? Айтарларыбыз сол әкемизге, анамызга сәлем. Әке шешем мен өзі Балқашта көріп отқан шығар енді. Тілейміз әрине. Енді аман болыңыздар, бір ай қалды, Құдай қаласа барамыз. Күтіңіздер. Рахмет. Елдос. Ауылға жолдайтын болсам, әкеме, шешеме ең бірінші әке шешем ғой, осыған өмірге әкелген рахмет ол кісілерге. Сол денсаулықтарыңыз мықты болсын деймін. Күтіңіздер, жақында барамын. Бір ай қалды, бұйыртса. Бәрекелді, бәрекелді, рахмет. Енді қадірмен көрермендер, мінекей сарбаздарымыздың өмірі туралы жалпы олардың ойында білдік. Сондықтан да келесі кезекті қонақтарымызға берсек студия. Жалпы енді Олжас мырза, Әдет мырза, сізде ер азаматсыздар, сіздерде отан қорғаушы ретінде саналасыздар. Енді сіздер үшін бұл мейрам несімен ерекше? Жалпы әскери өмір туралы айта кетсеңіздер. Енді жалпы Қазақстанда бүкіл республикада мамыр айында көптеген үш айтулы мереке бар, жаңағы бірлік күні, отан қорғаушылар күні және жеңіс күні. Сол жаңағы негізінен осы айда жаңағы 7 мамырда жаңағы құттықтаған кезде жаңағы совет үкіметі кезінде жаңағы бұрын әскерде болғандар негізінен соларын жаңағы құттықтап жатады. Ал бірақ та дегенмен де қазіргі таңда бейбіт әлемде өмір сүріп жатырмыз жаңағы көп жағдайда әскери жаңағы нелер біздің республикамызда көп жаңағы қолданбайды жаңағы бейбіт түрде тек қана. Сондықтан мен ойлаймын әрбір ер азамат жаңағы өзінің борышы ретінде әскерге бару керек деп. Бірақ та дегенмен де кейбір жаңағы жастарымыз да бар жаңағы қазір жағдайға байланысты мысалы әскери жаңағы бір айда мерзімде өтуі болады мысалы біздің Орал қаласының өзінде сондай жағдайда тұрып жатыр. Яғни ол бейбіт әлемде тұрып жатқаннан кейін жаңағы түрлі жағдайларда әскерде өтуі болады деген жаңағы түрлері. Енді негізінен жаңағы баршаңызды отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Біз жаңағы осы мерекеге айтып өтетін болсақ ол жеңістің жаңағы Ұлы Отан жеңісінің жаңағы жеңісі жаңағы сол кездегі жаңағы әскерде болған сол кезде жаңағы отан үшін өзінің жандарын берген жаңағы аталарымыздың ағаларымыздың негізгі мерекесі болып табылады. Бәрекелді. Осы неге қосыла кетсем, мына өңіріңізге танымал журналист ақын бауырымыз бар, Тұрар Ғабдырышұлы деген. Сол жігіттің бір шығарған өлеңін бір шумақ келтіре кетейін. Қазір соның астарын мағыналын бәрін түсіндіріп, ұлттық рухтың жарқылдаған балтасы, өр намыстың биік шыңы жартасы. Бұл нұртастың шырқап жүрген әндері шын қайраттың еңбегінің арқасы дейді. Бұл жырда шыны керек философиялық мән жатыр. Сіз де, мен де осы отырған көпшілік жастардың барлығының осы күнге келіп, осы күнге жеткеннің себебінің барлығы сол кезіндегі сонау ерте заманнан берген қолынан найза ұстап ақ білектің күшімен, ақ найзаның ұшымен деген батыр бабаларымызбен бертін келе мына 86-та қандық боздақ болған қайраттай бауырларымыздың, ләззаттай қарындас апаларымыздың арқасында. Осы ал енді 7 мамыр дәл тәуелсіздік алғалы бері, өзінің тәуелсіздіктің құрдасы ретінде тәуелсіздік алғалы бері бұрынғы түсінік қалыптасты, иә? Мына 23 ақпан күні үлкен әкелеріміз сол мейрамды сыйлайтын не істейтін еді. Ол мен өзімнің бір практикамда бар, бір ағама совет уақыты кезінде служить еткен ағама айтсам, аға мейрамыңыз құтты болсын деп бір 7 мамыр осыдан бір 6-7 жыл бұрын айтқанда, ой менікі 23 ақпан ғой дейтін еді. Енді қазір келек мына сол ақпараттың байланысты осындай ток шоулардың арқасында дәріптелудің, 7 мамырдың дәріптелуінің арқасында, тәуелсіздіктің арқасында қазір сол ағама келіп, аға мейрамыңыз құтты болсын деп бүгін таңертең хабарласам,
Ана жарайт, рахмет, көп-көп. Көрдіңіз бе, міне, санасына сіңіру, патриоттық рухты тәрбиелеу бұл отыр. Сондықтан мына сарбаздарға шыны керек, сарбаздың ел болам десең, ең бірінші бесігіңсе, содан кейін армияңды дейді ғой енді. Әскеріңді. Әзімнің, өзімнің айтқан нем ғой енді, афоризмдерім. Айыптеңіз, айыптесіздер. Енді әскерде болу ол біздің күнделікті түн ұйқымызды төрт бөліп күзетіп отырған жігіттер. Бірдеңе бола қалса елімізге ең бірінші кететін мына азаматтық өмірде жүрген біздер емес, ең бірінші кететін осы жігіттер. Сондықтан да бұл жігіттердің Құдай сақтасын, әрине мына елбасымыздың арқасы ғой, барлығы елбасымыздың нысандарлы политиканың жақсы бір ненің арқасында қазақ елі осындай бір жақсы бейбітшілік тату өмір сүруде. Барлық елмен бейбітшілік тек. Бәрекелді. Рахмет Олжас мырза, сөзіңізді бөлейін. Тікелей эфирде көрермендеріміз хабарласуда. Кезек беріп, кейін сөзімізді әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіздер ма? Барлықтарыңызға қайырлы күн. Менің есімім Қуғанат Азаматұлы. Ең алдымен сіздерді тәуелсіз мемлекетіміздің айбынды мерекесі Отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сұрағымды Орал қаласына белгілі танымал рэп орындаушысы, мерекелік шараларды ұйымдастырушысы және де тағы да басқа біршама еңбектері мол. Соның ішінде ең маңыздысы танылмаған талант жобасының авторы Олжас Сейтімов ағамызға сұрақ қойғым келіп отыр. Олжас аға, сіз мына жастардың өкілі ретінде өз бойыңыздағы патриоттық сезімнің бар жоғына қандай баға бересіз? Мысалға 100% шкаламен есептегенде, және сізге осы қасиетті қалыптастыруға кері әсерін тигізіп отырған факторды айта кетсеңіз. Рахмет көп көп. Бәрекелді, енді мен білуімше де бұл танымал жүргізушілердің бірі, журналист Алтынбек Кереш болуы мүмкін. Рахмет, Алтынбек мырза, дауысыңызды бірден таныдық. Сонау Астана қаласынан хабарласып, мына бүгінгі ток-шоуымызда өзінің ойымен бөлісуде. Олжас мырза, ендеше тұшымды жауап күтеміз. Енді қай шкаламен деп есептеп отыр ғой. Өзім патриот ретінде айтайын, отаным үшін бір қындар сындарлы қиын іс туса 100% дайынмын. Отаным үшін бірақ жан беруге жан пида дейді ғой. Бірақ та қазіргі таңдағы бейбіт заманда сұрақ қойып отыр, қандай әсерлі факторлар маған кері әсерін тигізіп жатыр. Ешқандай әсер тигізіп жатқан жоқ, бірақ та менің жастарға айтар себебім, айтар әңгімем, құр патриотпын деп айқайлаудың қажеті жоқ. Құр айқайлап ортаға шығып, немесе бір халыққа көрсетуің керек ісіңмен. Өзіңнің ісіңмен патриот, қазіргі заман бейбіт өмір деп патриот болу, ол сенің әрбір істеген ісің. Мен өзім солай деп есептеймін. Мемлекетке, халыққа, қоғамға, қандай бір көршіңе болсын, жақын тума туысыңа болса да, соның барлығына отан отбасынан басталады. Оның барлығын біздер ұмытпауымыз керек. Осы? Деген бәрекелді, көп көп рахмет. Жалпы енді баршамызға да белгілі, адамзат баласы ықылам кезден бастап бейбітшілік үшін, жалпы тәуелсіздік үшін күрескен болатын. Сондықтан да барлығы да шын мәнінде Олжас мырза өте орынды айттыңыз. Бұл біздің кезіндегі ата бабаларымыз жасаған ерліктерінің, батырлығының, отансүйгіштігінің арқасында қазір осындай дәрежеге келіп отырмыз. Бейбітшілік өмірде сүріп отырмыз. Дегенмен де ортаға бір ой, қызық бір ой салым келіп отыр. Қайткенменде де жаңағыдай 7 мамыр мемлекеттік мейрам болғанымен де халық арасында, жалпы тұрғындар арасында көптеген пікірталастар болады. Неге ер азаматтарымыз айтады, біздің 7 мамыр күні мысалға 8 наурыз халықаралық әйелдер күні ретінде сондай деңгейде неге көтерілмейді дейді жаңағыдай, неге солай тойланбайды дейді? Осы тұрғыда мысалы ойларыңыз бөлісе кетсек, және де бұл жерде қыздарымызды да аруларымызды да ойға тартқымыз келеді. Әділет мырза, Олжас мырза, жалпы енді Елдос, Әділхан, өздеріңіз ойларыңыз тастаңыз ғой. Сіздердің ойларыңыз қалай енді? Рас па бұл, әлде жалғандық ма? Әйелдер, қыздар, олар әсемдікті жақсы көреді, олар өзін мақтағанды жақсы көреді. Ер азаматтарға оның ешқандай қажеті жоқ деп ойлаймын өз басым. Біздер мақтанғанды ұнатпаймыз ғой, шыны керек ондай бір ер азамат ретінде. Сондықтан да мына 7 мамырдың осындай бір кең ауқымды ротацияланбауының себебі де, яғни ұяңдықтың, бізге осы жарайды деген ниетте манағыдай жүреміз. Бәрекелді, мысалға әділет мырза, келісесіз ба бұл оймен? Енді жаңағы қазіргі таңда нәзік жандылар туралы ғой, нәзік жандыларым, ер азаматтардың мейрамы туралы. Енді 8 наурыз шынымен жаңағы үлкен деңгейде жақсы ойланады. Мысалы айтып өтетін болсақ, мысалы қарапайым гүлді мысалы ер адам әйелден гөрі әйел адамға жаңағы сыйлаған бір жағымды, үйлесімді көреді жаңағы, түрлі жаңағы
түрлері бар ғой жаңағы сыйлық сыйлаудың. Сол сияқты мысалы әйел адамдардың шынымен де өзіміздің анамыздың, қарындастарымыздың, апаларымыздың мерекесі жаңағы жақсы көлемде тойлау өтеді. Енді айтып өткендей жаңағы қарапайымдылығы бар, ер азаматтардың қарапайымдылығы, ондай жаңағы сыйлықты көп жаңағы ұшына внимание дейді ғой жаңағы көп талап етпейтіндей жаңағы ер азаматтардың. Бәрекелді. Ол тойланады. Өткенде мына 8 наурыз бен қазір 7 мамырдың арасын алып қарасақ, 7 мамыр күні кеше тәуелсіздік алғаннан бері тойланып келеді. 25 жыл тек біздің тарихымыз, енді тәуелсіздікке деген бір өз төл туындымыз, өзіміздің бір көк туымыз желбіреген уақыты 25 жыл ғой. Ойлаңыз, 25 жылмен кезіндегі мына Клара Цеткин салып кеткен 8 наурыздың ізі мен арасында қанша ғасыр бар? Тіптен дегенмен де 23-ші ақпан деп айтып жатамыз. Ол уже біздің әкелеріміздің шынайы жүректе қалған мерекелер осы мына. Дегенмен олар да 7 мамырды көп бойына алып бір ағаларымыз жаңағы туысқандарымыз да Совет үкіметі кезінде мысалы әскерде болған. Ол кісілерді шынымен 23 ақпан күні тойлауға болады. Неге? Себебі жаңағы ол мейрам солардың күні, сол кезеңді тойлап кеткендер. Ал мысалы айтып кеткен 8 наурыз ол дүниежүзілік жаңағы дүниежүзінде тойланатын мейрам. Ал бұл 7 мамыр тек қана мысалы 25 жыл 20 жыл төңірегінде тойланып жатқан біздің жаңағы әскеріміздің де жаңағы енден жиналып жатқан кезіндегі тойланып жатқаны мысалы 92 жылы 7 мамырда қарулы күштер құрылды, содан бастап тойланып келе жатқан мейрам. Бәрекелді, енді осы тұрғыда өз ойларыңызды бөлсеңіздер, сіздердің ойларыңызша қалай? Кімнің айтқанымен келісесіз? Жоқ, келіскенде сонда әйел адам жаңа 8 мартқа мысалы әйел адамдар күш салады. Олай еркек адамдарды да істеуге болады ғой негізі. Қалай мен негізі? Еркек адамдар 8 мартта әйел адамдардан бұрын қарсы алып 8 мартта да тойлайды, 7 мартта да тойлайды біз еркегі сондаймыз. Бәрекелді. Яғни ер адам әрдайым да ортақ дейсіз. Сіздің ойыңызша, Әділхан? Менің ойымша енді қазақ деген ол бастан бұрынғы дәуірден бастан ол ата анамызды мысалы әсіресе әйел жанды адамдарды сыйлай аналарымызды апаларымызды көп көтерген мысалға үйдің ішінде де мысалы олардың мәртебесі жоғары болған ананың мысалы әкеден гөрі мысалы бір саты жоғары болады дейді дәрежесі ол ата анамызды сыйлап сол қыздардың мейрамы ол көп не алады да көп бола берсін көп бола бергенде дұрыс қой оның мысалы ұлдар ол сыйлыққа неге ондай көп құмар емес жылтыраққа деген сияқты ғой енді бізге ондай керек емес та бізге қолға бір автомат ұстап қойса болды ғой автоматымызды майлап отырамыз әскери қызметте байқалатын шығар жігіттерде мысалы жыл сайын еліміздің өркендеуі айтса жыл сайын мысалы тойлану кішкене үлкенірек сондай ұлғайып жаңашаланып жаңашалап немесе үлкен масштабта тойланған мысалы осы орайда облыс әкімі барып мысалы көрдік қой фейсбуктан мысалы фитоларын көрдік жаңағы түрлі жаңағы показ сияқты мысалы көрсетіп жатыр көрмелерін аралап жаңағы әскер өмірімен ашық есік күндері ол тойланады болашақта тәуелсіздігімізді айтып тұрмын ғой ертең бір 50 жылдан кейін 70 жылдан кейін енді ершат бауырым 70 жылдан кейін кездесетін болсақ шыны керек сол 7 мамырды тойлаймыз осы жерде алла қаласа сол деңгейде әумин дейміз әрине бәрекелді қадірменді көрермендер олай болса кезекті бүгінгі қонақтағы аруларымызға берсек батыс қазақстан облысының ақжол қазақстан демократиялық партиясы белсенділері мүшелері жалпы енді сіздердің ойларыңызша мына 7 мамыр деген не мейрам бұл әкелердің мейрамы ма жалпы енді бұл мейрамды өздеріңіз қалай түсінесіздер сондай ақ әскери адам әскери ер азамат қандай болу керек қазіргі жастарымыз соған сәйкес келе ма бұрынғы әкелеріміздің өткен әскердегі кеткен азаматтар өзі қазіргі әскердегі мына жас сарбаздарымызды салыстыруға келе ма осы орайда өз ойларыңызды бөлісеңіздер мен бастап айтып кетсем яғни бірінші ер азаматтарды медальдармен құттықтағым келеді әрине ең алдымен салыстырып бастағым келеді мысалға қазіргі сарбаздар міне алдымда отырғандай мен оларды өзімнің әкемде кезінде сарбаз болған фотосуреттерінен былай айту бойынша қарағанда мүлдем салыстыруға келмейді неге не себепті қандай айырмашылықтары бар конечно әрине мен сіздерге айта кетсем олар қазір тек қана ол жағынан да емес әрине олар әкелеріміз біздің хат жазды таза қатты қатал жаңағы тәртіппен жүрді оларды барлығында жаңағы қалай айтсам екен присяга дейді солай қабылданды да ант қабылдады иә ант қабылдап барлығы біртүрлі біз үшін қатал және жақсы өткен сияқты ал қазіргі кезде балдар вк да отырады яғни әлеуметтік желіде отырады ата аналарына хат жазып керек емес тіпті ең маңыздысы қазіргі балдар бір айлық қана жаңағы өздерінің қалаларымен өтіп иә мерзімімен өтіп денсаулығына байланысты әскери мектебінен мектептен өте қояды менің ойымша ол
мүлдем дұрыс емес деп. Яғни әрбір ер азамат толыққанды бұрынғы әкелеріміз секілді 2 жылдық әскери өмірді бойы жүргізеді. Иә, қазіргі уақытта әрине өзгертілді 2 жылға. Бұл мен үшін дұрыс деп есептеймін. Себебі 1 жылда ер азамат болып шығу оңай емес. 2 жылдың өзі оларға аз тіпті қазір. Бәрекелді, рахмет. Ер азаматтар, сіздерге мінекей жақсы тілектер айтылып жатыр. Өз аттарыңыздан қазір енді демеулеріңізді айтатын боласыздар. Сіздің ойыңызды білсек. Ең алдымен еліміздегі барша ер азаматтарды Отан қорғаушы күнімен құттықтаймын. 7 мамыр ол қазір еліміз жұртымыз тыныш болған осы ер азаматтарымыздың, аға аталарымыздың арқасында деп ойлаймын. Ал отан алдында өз борышын өтеуді салыстыратын болсақ, бұрынғы кезде қанша дегенмен бұрынғы кезде, қазіргі кездегідей емес. Яғни сізде әріптесіңізбен бірге айтқан сөзге келісемін дейсіз. Салыстыруға келмейді. Келмейді. Бәрекелді, рахмет. Елдос, Әділхан. Енді оны әкем суретіне қарап білем, қатал сияқты істерін суретке қарап білуге болмайды. Әскер, иә, бұрын қиын болған. Қиын болғанда да қалай, ол кезде кішкене қиын заман. Уақыт ұзақтау болған. Иә, қиын заман жоқ кішкене. Енді еліміз аяққа тұрып келатқан кездер ғой. Иә, жоқ, иә, кішкене есейген, иә, үлкен көрінетін, иә, суреттен көреміз біз әкелеріміз, иә, үлкен көрінген әскерде. Дегенмен де оңай деп айырмашылық уақытта, бірақ оңай деп мен айтып отырмын. Әскер өмірлік сабақтарды үйрету рәсімдері мысалы толыққанды бұрынғы деңгейін сақталған ба? Ол өзгермейді ғой. Мысалы мылтықпен ату, жүгіру, сапқа тұру, мысалы оның барлығы тіптен жағаға ақматан тігу. Жалпы енді сол турада айырмашылық бар ма? Сол турада айта кетсең, барлығы істелінеді ме сіздерде мысалға? Иә, бәрі істелінеді. Автоматты қалай айтсам болады? Мылтықты шашып жинау. Екі түрлі атуға келмейді ғой, бірақ түрлі атады. Бұрын қалай атады, солай атады. Үйрету де солай, сабақтар да солай. Сабақ өзгеріп кетті деп айта алмаймын, бірақ уақыт азайды, иә, оған келсем. Сол басқан. Енді мысалы айтып өтетін болсақ, бұрынғы кез мен қазіргі жағдай ол бірінші жаңа уақытында. Бір жаңа уақыт басқаша болды, жағдай да басқаша болды бұрынғы кезбен қазіргі кездегі. Және бұрынғы кезде мысалы әскерге барған кезде соғысқа кетіп басқа елге, жаңағы совет үкіметі кезінде басқа елдерге барған болатын. Ол мысалы сол кездегі жағдайға байланысты. Ал жаңағы қайтып отырдық, қазір жаңа тәуелсіздіктің 23 жылдық тәуелсіздік мысалы, ол көп жаңағы әскерді, жаңағы әскери күштерді көп қажет етпейтін, жаңағы адамның өзі жаңағы бейбіт түрде шешетін мәселелер ғой. Сол сияқты енді ер азаматтардың жаңағы 1 жылдық содан кейінгі демократия болғаннан кейін жаңағы таңдау қазір бұрын мысалы барлығы бірдей бара беретін болса, қазір жаңағы таңдау сияқты болды. Мысалы кім бір айлықты өткізгісі келеді, кім бір жылды өткізгісі келеді. Мысалы қалталы азаматтар бір айлықты мысалы өтеп шығуға болады, дәл сондай мысалы болады. Мысалы сіздің кездеріңізде мысалы болған жоқ қой ондай бір айлық өтетін? Қазір мысалы өкінбейсіздер ме бір айлық пен бір жылдықты? Қазір кейбір барады, мысалы барады, кезген бала барады, неге военкомат дейді, соған барады. Ол мысалы денсаулығы жоқ болса ол қалай барады? Мысалы өткізбейді ол адам, амал жоқтан қайтады. Сосын бір ай оқуға барады. Бір ай оқуға барады. Енді амал жоқ қой, ол қандай несі бар оның? Бәрекелді, айыбы жоқ әрине. Қазір мен көрермендер тікелей эфирде тағы да көрермендеріміз хабарласып ойларымен бөлісіп келе жатыр. Олай болса кезек берейік. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз, эфирдесіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Бүгінгі мерекелерің құтты болсын. Рахмет, бірге. Мен Ершат өзім әріптесім Тұрар деген журналист болам. Бәрекелді, тыңдап тұрмыз. Иә, бұл жерде енді қазір шақырған жігіттердің қай қайсысы енді өзінің саласы бойынша келіп өз пікірлерін білдіріп жатыр ғой. Сол жерде енді жалын жастар шақырған екенсіңдер, жұмыстарың жемісті бола берсін. Бұл жерде Олжас бауырымыз отыр, жаңағы әртүрлі таланттардың тұсауын кескен. Тек қана сәттілік тілеймін. Енді осы жерде қосып кететін өз ойым бар. Жаңа дұрыс айтып өтті, билік тамандағы патриоттық сезімін білдіру болады. Ол қалай жақсылап білім алып, мысалға өзінің білімін сол елдің дамуына жұмсаса патриотпын деп. Сол бағытта деп ойлаймын. Бір мынандай бір қазір қолында қысқа бір өзге автордың өлеңі оқып отыр, рұқсат болса оқып берсін қалай болады, қысқа нұсқа. Тыңдап тұрмыз. Еркек деген қыдырады еріктен, еркек деген қартаймайтын көріктен. Еркектерді мейлі сен ақ жаныңда еркек деген еріктен. Еркек сенің аспандағы ай күнің, еркек сенің қара жаяу байлығың. Біліп алған еркектерсіз күнің жоқ,
еркек сенің қорғап қалар айлығың дейді. Тағы да мереке құтты болсын, жігіттер. Бәрекет, рахмет. Мінеке, расымен де бүгінгі 7-ші мамыр отан қорғаушылар күні, яғни ер азаматтардың мерекесі сезінуде. Олай болса, құрметті бүгінгі мереке иелері, сіздердің қазір назарларыңызда тек бүгін ғана осынау әскери қызметкерлердің, яғни аруларымыздың атынан ғаламторға бір шығарған кереметтей би сәлемдемелері бар. Олай болса, баршамызда экранға назар аударып тамашаласақ дейміз. Бауыржан Момышұлы атамыз айтқандай, жауынгерлік борышты өтеу жеңіспен бірдей дейді. Сондықтан да қазақ елінің жігіттері отан алдындағы қасиетті борыштарын абыроймен орындасын деген шыжүректен ниетімізді білдіреміз. Олай болса, қадірменді көрермендер, біз бүгінгі бағдарламамызды, тоқшымызды тағы да кереметтей су жаңа шығарылған өлең шумақтарымен аяқтағымыз келіп отыр. Олай болса, Олжас мырза, сөз кезегі өзіңізде. Біз болмасақ, кім болмақ, ерлік әнін жыр жолдап. Ғайса Ғали Ершатты жаратқаным жүр қолдап, сарбаздарға мың рахмет ер бірлігін жақтаған, аруларға алғыс көп, әдептілік сақтаған, қазағымның айбарлы өр намысты жүректі ұл қызымен мақтанам. Бәрекелді, қошеметтеріңіз, Олжас Сейтемов. Олай болса, қадірменді ағайын, сіздермен бірге болған «Біз болмасақ, кім болмақ» ток-шоу жайында мен оның жүргізушісі Ершат Жаскеленұлы. Келесі кездескенше аман, сау болайық. Баршаңызда мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз.